Жалпы әлемде вакцина жасау, оны өндіріске жіберуге келгенде орта жолдан жығылып жатқандары бар. Оны естіп жатырмыз. Абырой болғанда Қазақстанның отандық вакцинасы шамалы күнде дайын болады. Қазковид-ин жайлы естігенімді ортаға салайын. Армысыздар, бірге талқылайық. Вакцинаның зерттелуі бір бөлек әңгіме болса, оның өндірісі өз алдына бөлек әңгіме. Оны жаһандық жан таластан байқап отырмыз. Ақыры тақырып екпе жайында болыпты, қысқаша халықаралық жаңалықтан да шолу айта кетейін. Мәселен, американдық Johnson & Johnson компаниясы шығарған вакцинасының кер әсері анықталғанын халықаралық жаңалық соңғы күндері айтып жатыр. Еуропа елдерінде бұл компания вакцина салуды уақытша тоқтатты. Түсінгені бойынша ғалымдар вакцинаның кері әсеріне не себеп болғанын анықтамақшы. Ал британдық швед ғалымдарының вакцинасы AstraZeneca-ға қатысты ақпаратты барлығымыз естідік. Бұл вакцинаның адам ағзасына кері әсері анықталған сәттен бастап, Еуропа елдері уақытша екпе жасауды тоқтатып еді. Американдық Moderna вакцинасы болса, екпе тиімділігін басында 94% деп бағалағанымен, соңынан вакцинаның тиімділігін 90%-ға дейін түсірген хабарлап жатыр. Әлемнің бірнеше елінде кең қолданылып жатқан қытайлық вакциналар жайында да соңғы күндері ақпарат көп. Қытайлық вакциналардың тиімділігі төмен екендігін сол елдің ғалымдары мойындағанын жария етіпті. Енді Қытай қоспа жасап, жаңа вакцина жасауды қолға алуда. Ал Pfizer вакцинасының ковидтің кейбір мутацияланған түріне әсері әлсіз екені айтылып жатыр. Байқығаным, барлық вакцина атаулының арасында ресейлік Спутник V-дің есесі жаман емес сияқты. Аргентина ғалымдары көршіміздің препаратын мақтап, мадақтап жатыр. Олардың айтуынша, Спутник V вакцинасының алғашқы дозасынан кейін екпе алғандарда вирусқа қарсы антиденелер байқалған. Бүгінгі баспасөз мәслихатында COVID-ин жайлы көбірек мәлімет естідік. Түсінгенім бойынша, қазіргі уақытта 50 000 дозада отандық вакцина биологиялық зерттеуден өтіп жатқаны айтылды. Яғни 50 000 доза 25 000 адамға екпе салуға жарайтын көлем екен. Бұл дегеніміз отандық вакцина әлемдік вакциналар сынды екі қайтара бөлініп қолданылады дегенді түсіндіреді. Естеріңізге сала кетейін, отандық вакцинаның зерттеу сынамасына 3 000 ерікті қатысып, 2 мәрте екпе жасатты. Қазір зерттеудің аяқталуына санаулы күндер қалды. Оған қатысқан еріктілердің ағзасында кері әсер байқалмағаны айтылып жатыр. Қазақстандық вакцинаның вирустың кез келген мутация түріне қарсы тұрар қауқары бар дейді. Лайым солай болсын. Бұйыртса, 25-27 сәуір аралығында отандық вакцина SK фармацияның қоймаларына жеткізілмек. Сондай-ақ қазақстандық вакцинаның тиімділігіне қатысты көлемді есеп дайындалыпты. Бірақ барлығы сәтті аяқталып, қазақстандық вакцина өндіріске жіберілгенімен Түркияда шығарылатынын осыған дейін естіп едік. Өйткені әзірше елімізде өзіміздің вакцинаны құятын зауыттың құрылысы аяқталмаған. Ол аяқталғанша барлық жағынан дайын өндірісті Түркия ұсынбақшы. Иә, қарап отырса, ғалымдардың бұл індетке қарсы марафоны әзір тоқтамайтын сияқты. Шыны керек, бұл жарыстан бізде қалыс қалмай отырғанымыз қуантады. Қазақстандық ғалымдардың еңбегі елде ғана емес, әлемде де аталып еленсе деген тілек бар. Бәлкім осы марафонда Қазақстанның асығы алшысынан түсер. Әзірге айтарымды осы тұстан тоқтатайын. Атамекен бизнес арнасының әлеуметтік желілерде, YouTube-та парақшалары барын еске саламын. Ел тынысымен жаһан жаңалығын осы парақшалардан да таба аласыздар. Аман болайық.